Бүгін Батыс Қазақстан облысы бойынша мамандандырылған ауданаралық әкімшілік сотында алғашқы істі қарау аяқталып шешім шықты. Айта кетейік, мамандандырылған ауданаралық әкімшілік соты президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың жарлығымен еліміздің барлық өңірінде жаңадан құрылды. Бірінші шілдеден бастап қызметіне кіріскен сот жеке және заңды тұлғалар мен мемлекеттік органдар арасындағы дау-дамайларды шешуге бағытталған. Батыс Қазақстан облысы бойынша мамандандырылған ауданаралық әкімшілік соты өз жұмысын бірінші шілдеде бастады. Жаңадан құрылған сотта жеке азаматтар мен бизнестің мемлекеттік органдармен арасындағы даулары қаралатын болады. Ал судьялар жаңа әкімшілік рәсімдік процестік кодексінің ережелеріне сай іс жүргізеді. Айта кету керек, жаңадан құрылған сотта әкімшілік құқық бұзушылық туралы істер қаралмайды. Бұл сот негізінен жария құқықтық даулардан туындайтын істерді қарауға мамандандырылады. Яғни бағыну және бағынсыздық негізінде қаралатын істер, яғни мемлекеттік әкімшілік органдар лауазымды тұлғалардың іс-әрекеттеріне немесе шығарылған әкімшілік актілеріне шағым келтіру. Батыс Қазақстан облысы бойынша мамандандырылған ауданаралық әкімшілік сотында 6 судья қызмет етеді. Судья Шынаргүл Шайдиева мемлекеттік органдармен дауласу кезінде жеке және заңды тұлғалардың құқықтары мен заңды мүдделерін қорғау басты мақсат екенін айтады. Бүгін Батыс Қазақстан облысы мамандандырылған ауданаралық әкімшілік сотымен алғашқы іс қаралды. Бұл талап қою арызы бойынша шаруа қожалығы аудан әкімінің өзге шаруа қожалығына жерді жалға беру жөніндегі қаулысына дау айтқан болатын. Әкімшілік орган шешім қабылдау кезінде формальды талаптарды қолданғандығы заңмен көзделмеген міндеттемен жүктегендігі анықталды. Жаңа ғимаратта азаматтарды қабылдау кеңес беру қызметін көрсететін фронт-офис пен күту залы бар. Сот залдары заманауи техникалық құрылғылармен жабдықталған. Азаматтарға онлайн және офлайн қызмет көрсету ыңғайлылығы қарастырылған. Динар Жұмабек қызы, Рүстем Ишанов, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы.